Елбасы биылғы жолдауында сан салаға жаңа ақпараттық технологияны енгізуді тапсырды. Маңызды құжатта мемлекет басшысы сондай-ақ IT саласына ден қою керектігін атап өтті. Осы мақсатта Нұр Отан партиясы алдағы 3 жылда 1000 IT сыныбын ашуды жоспарлаған. Соның 45-і біздің өңірдегі білім ошақтарында орналасады. Жетекші партияның ауқымды жобасы Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде іске асты. Мұнда мұғалімдер біліктілігін жетілдіретін болады. Ал алдағы оқу жылынан бастап 15 IT сынып мектептерде ашылмақ. Оқыту түрлі бағыттар бойынша ұйымдастырылады. Ақпараттық технологиялар саласы тамырын теренге жайып, цифрлы Қазақстан бағдарламасы сан салада жүзеге асуда. Сондықтан жас өскіндердің бағдарламалау, робототехника, 3D модельдеу курстарын ұйымдастырып, озық технологиялардың қыр-сырын меңгертуге басымдық берілген. Десек те, бұл салада маман тапшы. Ал Нұр Отан партиясы мен іргелі білім ордасы бірлесіп ашқан IT сыныпта педагогтар тегін білім алады, шеберлігін арттырады. Бұл мұғалімдерге көмек, бұл әдістеме жағынан көмек, бұл технологиялық жағынан көмек, әдістемелік жағынан өздерінің білімдерін жетілдіруіне болады. Немесе біздің сол мамандар мектептерге барып өздерінің білімдерімен бөлісіп, немесе осы жобаның арқасында бірге жоспарланған жобаларды жүзеге асырамыз деген мақсаттамыз. Оқыту курсына облыс орталығы мен өңір аудандарының мұғалімдері толық қатысады. Жаңа оқу жылына дейін 15 мектеп кабинеті заманға сай жабдықталып, оқушылар жобалау, сызу, құрастырудың жаңа әдіс-тәсілдерімен танысады. Арнайы бағдарламалар мен веб-сайттар жасауды үйренеді. Оқыту халықаралық тәжірибе негізінде жүргізілмек. Қазір мектеп оқушыларының техника тілін үйренуге қызығушылығы жоғары. Қазақстан бойынша жаңағы 1000 IT класс ашылғалы тұр. Ол IT кластарда 420 мыңнан астам жаңағы 8 жастан 16 жасқа шейін балдар оқиды. Соған байланысты біздің Батыс Қазақстан облысында да осы биылғы жылы оқу жылынан бастап 15 IT кластар ашылғалы тұр. Бұл енді факультеттік сабақ ретінде өтеді. Бұл жаңа информатика пәнінен бөлек. Келесі жылы 15 IT класс, 2020 жылы 15 IT класс, барлығы 45 класс мектептерді ашамыз деп тұрмыз. Жабдықталады. Оған жоғарыдағы біздің сессияда қаржы бөлетін болармыз. Жоба аясында ашылатын IT сыныптарда сабақ беретін мұғалімдерге университет оқытушылары дәріс бермек. Гүлден Аюпова, Рүстем Ишанов, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.